Армысыздар, ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері, қайырлы таң баршаға. Әрбір арайлап атқан жаңа таң, әр шаңыраққа құт береке алып келсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Біз сіздермен біргеміз. Әрине, өздеріңізбен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Аружан Айбекқызы. Yeah, 2012. Hello, right here. Can you hear me? We're back. Yeah, yeah, let's party. Your metal mind goes in your mind. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, ақтөбеліктер және қала қонақтары. Бізбен бірге болыңыздар. Эфирімізді одан әрі жалғастырамыз. Берекелі де мерекелі қазан айында бірнеше кәсіби мерекелер өтті. Негізі біздің елімізде қазан айында кәсіби мерекелер өте көп екен. Сонда ұстаздар күнімен басталған айда қарттар күні бар. Сондай-ақ бірнеше кәсіби мереке атап өтіледі. Ең соңғы күндері әлеуметтік сала қызметкерлерінің кәсіби мерекесі болды. Ең бастысы әрине 25 қазан республика күні. Биыл республика күніне орай жүздеген адам арнайы мемлекеттік наградалармен марапатталды.
Олардың арасында танымал қоғам қайраткерлері, ұстаздар мен өнер адамдары да бар. Құрметті марапат иелері, сіздерді құттықтаймыз. Марапаттарыңыз құтты болсын. Ел игілігі үшін атқарған орасан зор еңбектеріңіз үшін сіздерге алғыс айтамыз. Елімізде осындай үлкен деңгейдегі, мемлекеттік деңгейдегі марапатқа ие болатын азаматтар көп болсын. Ел іргесі аман болып, көк туымыз көгімізде желбірей берсін. Бүгін қарызыңызды өтейтін күн. Бұл қаржылық жағдайыңызды жақсартады. Аз сөйлесіп, көп жұмыс жасауыңыз керек. Ар ұжданыңызды жуа алмайтын нәрсені жасамаңыз. Адамдар көп болатын жерде демалыңыз. Дәл бүгін сізге осы керек. Күтпеген жағдайлар пайда болуы мүмкін. Егіздер. Жағдайға шығармашылықпен қарап, қиялыңызды іске қосыңыз. Сонда шешім сіздің басыңызға өздігінен келеді. Бүгін бәрі сіздің қолыңызда жанып кетеді. Ең бастысы артықты кетіріп алмау. Шаян. Күмәнді өзгерістердің жиілігі бүгін шаяндарға жетеді. Өздерінің бұрынғы махаббат қарым-қатынастарын еске түсіргенде қайғыруы мүмкін. Арыстан. Егер біреу сізге агрессия көрсететін болса, оған жауап қайтармауға тырысыңыз. Ата-анаңызға қоңырау шалыңыз, жақындарыңызбен бірге болыңыз. Бикеш. Ертең жаңа күн жаңа табыс әкеледі. Жылтыраған заттың бәрі бірдей алтын емес екенін ұмытпаңыз. Ешкімді аңдауға тырыспаңыз. Ол нәрсе сізге жақсылық әкелмейді. Таразы. Сізді барлық мәселелерде сәттілік сүйемелдейді. Балалармен қарым-қатынас жасауға қолайлы күн. Кез келген кеңесті тыңдамаңыз. Олар шыншылықпен болмауы мүмкін. Сары шаян. Өзіңіздің күшіңізді жинап, бір нәрсені өзгертуді бастаңыз. Себебі мақсат қойған кезде ғана қолыңыздан барлық келетін болады. Мерген. Келісім шарт жасаудан қорықпаңыз. Бүгін жұлдыздар сізге пайда мен қауіпсіздікке кепілдік береді. Бүгінгі ұран жұмыс жаса, жұмыс жаса және қайтадан жұмыс жаса демек, демалыс туралы уақытша ұмытуға болады. Тауышқа. Біреумен кездесуге тура келсе сыпайы болыңыз. Егер сізге ұсыныс түссе, бірден жауап бермеңіз. Мұқият ойлануыңыз керек. Қарсы жыныстың ұсыныстарын қабылдамаңыз. Суқиғыш. Достардың ортасында демалу дәл бүгін суқиғышқа қажет. Бүгін өзіңіздің рухани дамуыңызға уақыт табуға тырысыңыз. Балықтар. Бүгін жасай алатын нәрсені ертеңге қалдырмаңыз. Содан кейін таза арыждан ұйықтай аласыз. Комедия жанрындағы фильмді көріңіз. Миыңыз біраз демалсын. Біз эфирімізді жалғастырамыз. Эфирде жаңа таң бағдарламасы. Рика телеарнасы қосулы болсын. Қайырлы таң, Ақтөбе! Қайырлы таң! Ал қазір әрине әдеттегідей жұлдыз жорамал айдарына кезек беремін. Бүгін қарызыңызды өтейтін күн. Бұл қаржылық жағдайыңызды жақсартады. Аз сөйлесіп, көп жұмыс жасауыңыз керек. Ар ұжданыңызды жуа алмайтын нәрсені жасамаңыз. Адамдар көп болатын жерде демалыңыз. Дәл бүгін сізге осы керек. Күтпеген жағдайлар пайда болуы мүмкін. Егіздер. Жағдайға шығармашылықпен қарап, қиялыңызды іске қосыңыз. Сонда шешім сіздің басыңызға өздігінен келеді. Бүгін бәрі сіздің қолыңызда жанып кетеді. Ең бастысы артықты кетіріп алмау. Шаян. Күмәнді өзгерістердің жиілігі бүгін шаяндарға жетеді. Өздерінің бұрынғы махаббат қарым-қатынастарын еске түсіргенде қайғыруы мүмкін. Арыстан. Егер біреу сізге агрессия көрсететін болса, оған жауап қайтармауға тырысыңыз. Ата-анаңызға қоңырау шалыңыз, жақындарыңызбен бірге болыңыз. Бикеш. Ертең жаңа күн жаңа табыс әкеледі. Жылтыраған заттың бәрі бірдей алтын емес екенін ұмытпаңыз. Ешкімді аңдауға тырыспаңыз. Ол нәрсе сізге жақсылық әкелмейді. Таразы. Сізді барлық мәселелерде сәттілік сүйемелдейді. Балалармен қарым-қатынас жасауға қолайлы күн. Кез келген кеңесті тыңдамаңыз. Олар шыншылықпен болмауы мүмкін. Сары шаян. Өзіңіздің күшіңізді жинап, бір нәрсені өзгертуді бастаңыз. Себебі мақсат қойған кезде ғана қолыңыздан барлық келетін болады. Мерген. Келісім шарт жасаудан қорықпаңыз. Бүгін жұлдыздар сізге пайда мен қауіпсіздікке кепілдік береді. Бүгінгі ұран жұмыс жаса, жұмыс жаса және қайтадан жұмыс жаса демек, демалыс туралы уақытша ұмытуға болады. Тауышқа. Біреумен кездесуге тура келсе сыпайы болыңыз. Егер сізге ұсыныс түссе, бірден жауап бермеңіз. Мұқият ойлануыңыз керек. Қарсы жыныстың ұсыныстарын қабылдамаңыз. Суқиғыш. Достардың ортасында демалу дәл бүгін суқиғышқа қажет. Бүгін өзіңіздің рухани дамуыңызға уақыт табуға тырысыңыз. Балықтар. Бүгін жасай алатын нәрсені ертеңге қалдырмаңыз. Содан кейін таза ар ұждан ұйықтай аласыз. Комедия жанрындағы фильмді көріңіз. Миыңыз біраз демалсын. Анва.
Бар сауда желісінде сұлулық апталығы. Қош есті сұлу сабындары 25%-дық жеңілдікпен 276 теңгеден бастап. Анвармен көзді әдемі қарсы алыңыз. Толығырақ anvar.kz сайтында. Anvar сауда желілерінде үздіксіз жеңілдіктер маусымы жарияланып тұратын үнемі айтып жүрміз ғой. Тағы да қайталап өткім келеді. Тұрақты түрде топтамамен берілетін көп деген жеңілдіктер көрсетілген бағалар: Нокин көшесі 34Б, Алтын Орда 100Д, Мұстафа Шоқай көшесі 8, Алтын Орда 50В мекенжайларында орналасқан Anvar супермаркеттер мен гипермаркеттер үшін белгіленеді. Anvar сауда желілерінде 5 қазаннан кейін дейін супер бағалар акциясы жалғасады. Бұл жолы кофе өнімдеріне біршама жеңілдіктер қарастырылыпты. Якобс кофесіне 25%-дық жеңілдік бар. Пиала шайға 40%, осы шай мен кофелермен ішуге болатын барнеге 24% жеңілдіктер ұсынылып отыр. Anvar сауда желісінде сұлулық апталығы 180 миллилитрлік Wash & Go сусабындары 30%-дық жеңілдікпен 647 теңге, 380 миллилитрлік Wash & Go сусабындары 30%-дық жеңілдікпен бар болғаны 1015 теңгеден. Anvar-мен күзді әдемі қарсы алыңыз. Толығырақ anvar.kz сайтында. Үйі бардың күйі бар демекші, біздің бағдарламаның серіктесі бұл маусымда да K7 құрылыс компаниясы екенін тағы да бір мәрте айтып өтейік. Қазіргі кезден компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жайы бар. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама. Компания салып жатқан Алия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін 100 адам кезек күтуде. Батыс 2 ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 840-747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ті мекенжайында орналасқан. Құрметті қала тұрғындары, Самал Кейкс кондитерлік желісі ұтыс ойынның бас жүлдесіне Хавал автокөлігін қойып отыр. Ұтыс 25 желтоқсанға дейін жалғасады. Ал қорытынды 26 желтоқсан күні Рика телеарнасында сағат 11:00-де тікелей эфирде өтеді. Ұтысқа автокөліктен өзге 5 iPhone, 30 қымбат тұрмыстық техника қойылып отырған айтқымыз келеді. Бағыңызды сынап көріңіз. Ол үшін Самал Кейк Ақтөбе инста парақшасына кіріп, толығырақ ұтыс жайлы мәлімет ала аласыз. Самал Кейк ең үлкен ұтыс ойынын жариялайды. Басты сыйлық сол жаңа Хавейл Джулион автокөлігі. Көліктен басқа 5 iPhone, тұрмыстық техника және тағы да басқа құнды сыйлықтарды ұтып алуыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Толық ақпаратты төменнен оқысаңыздар болады. Жуған кірдің шайдай ашылуы тек қана автоматқа байланысты емес. Кір жуатын ерекше ұнтақтар мен сұйықтықтар бұл ретте сізге көмекке келе алады. Шаруашылық бұйымдарын таңдасаңыз, мен Мистер Гриннің өнімдерін ұсынған болар едім. Мысалы, Мистер Гриннің актив систем деп аталатын дақ кетіргіш құралы енді ол кетірмейтін дақ жоқ шығар. Одан кейін хош исті кондиционерлерінің бірнеше түрі бар екен. Мұндай бағасы да қолжетімді, сапасы да өте керемет тауарларды жеткізуші компания Divicom ЖСШ Мистер Грин дүкені Сәңкібай Батыр көшесі 24Е ғимаратында орналасқан. Егер 5000 теңгеге сауда жасасаңыз, жеткізу тегін екенде айта кетейін. 100000 теңгеге құрылыс материалдарын сатып алып, Астана қаласынан пәтер ұтып алуға мүмкіндік бар. Экатон кірпіш сияқты құрылыс заттарының ақысын төлеп қойып, оны келесі жазда құрылыс бастаған кезде алуға болады. Әрбір клиенттің жағдайын ойлайтын Алтын Орда құрылыс маркеті, ол қаладағы номер 1 құрылыс маркеті болып табылады. Әсіресе үй салатын тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Үйдің сыртқы жабындысы, құрғақ бояулар, кәсіби жөндеу жұмыстары үшін қажетті барлық материалдарды бір жерден сатып алуға болады. Үй салғыңыз келеді ме? Пәтер жөндеймін деп шешім қабылдадыңыз ба? Ондай болса, міндетті түрде Алтын Орда құрылыс маркетіне барыңыз деп кеңес береміз.
Крауда, Ақтөбенің ақпыраны мен аязына әрине жылы сыртқы киім қажет. Аязды күндер әлі алда, сондықтан мен құрметті көрермендер, сіздерге Атлантиум дүкенін ұсынғым келеді. Бұл жерде әр маусым сайын жаңа топтамалар келіп жатады. Биылғы маусымдағы жылы әрі сәнді киім іздесеңіз, Алия сауда орталығындағы 2-ші қабат, 28-ші бутикке барыңыз дер едім. Айтпақшы, бұл жерге қауырсыннан тігілген жылы күртешелер, трендтегі тондар келіпті деп жатыр. Алдымызда қыс, жайлы сәнді сыртқы киімдер енді осы жерден табаласыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, армысыздар, ардақты ақтөбеліктер. Жаңа апта жақсылығымен басталсын, әр күніміз қуанышпен, тек жақсылыққа толы болсын деген ниетпен бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, Малкетжар Бөкенбаев атындағы Ақтөбе заң институты, кәсіби даярлық факультетінің бастығы, философия докторы, полиция полковнигі Амангелдиев Дархан Амангелдиевич. Және бірінші курс курсанты Қатардағы полиция Кенжебаев Аслан Серікұлы. Қош келдіңіздер. Ел алдында жауапкершілігі бар азаматтардың жалпы таңы қалай атады? Таңы өте керемет. Жалпы сіздің институттарыңызда талапкерлерді оқуға қалай қабылдайды? Жалпы Ақтөбе заң институты біз Ішкі істер министрлігінің арнайы жоғары оқу орындарының бірі. Осы батыс өңірінде орналасқан. Қазіргі таңда біздің институтымыз үш бағытта білім беру бағдарламаларын жүзеге асырады. Біріншісін айта кетейін, бұл кәсіби даярлық. Яғни әрбір сынып, 11-ші сынып бітірген, немесе орта арнайы білім бітірген колледждің түлектері біздің институтқа бакалавриат бағытында 4 жылға оқуға түсуге әбден мүмкіндіктері бар. Бұл кәсіби даярлық факультеті осы курсанттарды даярлаумен білім беруді жүзеге асырады. Екінші бағыт бұл бізде жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру факультеті. Бұл жерде бізде қызметтегі, тәжірибедегі қызметкерлерді, жоғары білімі барларды магистратура, яғни ғылыми педагогикалық бағыттағы 2 жылдық магистранттарды дайындаймыз. Үшінші бағытта бұл бізде қызметтегі біздің өзіміздің полиция қызметкерлерін біліктілігін арттыру және қайта даярлау. Оның ішінде және тағы да алғашқы кәсіби даярлық жүзеге асырамыз. Яғни кімде кімнің жоғары білімі болса, немесе орта білім мен әскерден кейінгі, яғни кіші басшы құрамдар дайындауға және орта басшы құрамдар дайындауға 2 айлық курстан өтетін тыңдаушыларымызды дайындаймыз. Осы үш бағытта негізгі. Жалпы азаматтық оқу орындарына қарағанда Ішкі істер министрлігінің жоғарғы арналы оқу орындарының ерекшелігі қандай? Әрине, азаматтық оқу орындарына қарағанда біздің Ішкі істер министрлігінің арнаулы жоғарғы оқу орындарының өздерінің белгілі бір ерекшеліктері бар. Яғни бұл арналы оқу орны болғаннан кейін белгілі бір күн тәртібі бар. Яғни курсанттарымыз таңертеңгі тұрудан бастап кешкі жатқанға дейін өзінің белгілі бір күн тәртібімен жүреді. Яғни оқу процесі, одан кейін өзіндік дайындық сабақтарға, одан кейін енді бір арналы оқу орны болғаннан кейін бұл курсанттар өзімізден мемлекет тарапынан тамақтану, киім кешек кию, жатақхана мен банаға, ол енді азаматтық оқу орындарында ондай жағдайлар жасалмаған. Және біздің курсанттарымыз 4 жыл бойы шәкіртақы алып шығады. Яғни стипендия дейміз ғой. Одан кейін бұлардың белгілі бір бірінші курсқа түскеннен кейін ант қабылдау болғаннан кейін бұлар нақты ішкі істер органдарының қызметкерлері болады. Яғни қандай да бір қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге бұлар әбден қатыстырылуы мүмкін осындай іс-шараларға. Аслан, жалпы өзіңізді толық таныстырып кетсеңіз, бұрын қандай оқу орнын бітірдіңіз, мектептен кейін келдіңіз бе, қай қаладан боласыз жалпы? Рахмет. Аты жөнім Кенжебай Аслан Серікұлы. Өзім Алматы қаласының тумасымын, Алматы қаласында туып өскенмін.
Алғаш рет мектеп табалдырығын 2010 жылы Алматы қаласындағы жалпы білім беретін мектеп-интернатында ашқан болатынмын сауатымды. Одан 2022 жылы тәмамдап, Қарағанды қаласындағы Талғат Бегілденов атындағы Қарағанды жасұлан мектебіне түскен болатынмын. Одан 2024 жылы ол жерді тәмамдап, осы Ақтөбе қаласындағы заң институтына түстім. Қазіргі таңда осы жердің курсанты боламын. Ақтөбе заң институты жайлы ақпаратты қайдан білдіңіз, таңдауыңыз неге именно осы оқу орны болды? Жалпы ата-анаңыз алыс жерге кетуіңізге ешқандай қарсылық танытпады ма? Өте орын сұрақ мен үшін. Себебі мен өзім Алматы қаласында болғандықтан, үй ішім барлығы Алматы қаласында болғандықтан, өз басым мен Қарағанды оқыдым осы соңғы 2 жыл. Осы уақыт аралығында үй ішім әрине ананың жүрегі нәзік болады, әрқашан бала үшін уайымдайды. Үнемі уайымдап жүретін мен анашым, қашан бітіресің, қашан келесің деген секілді. Әкем әрдайым қолдау білдіретін, баламсың ба деген секілді қылып. Сол үйтпейтіп жүріп бітірдім, әнем деген шығу уақыт өтті. Енді осы Ақтөбеге тапсыра алдым. Айтып отырмын жаңа жасұланды оқыдым деп. Жасұлан негіз әскери бағытқа арналған оқу орны. Өзімді мен басқа саладан көргім келді. Мысалға сөйлеу жағы, өзімді басқа да қырларынан байқай бастадым, үй ішім байқай бастады. Сонымен осында орынға істегім келді, осындай қызметте істегім келді. Желілерді ақтардым, осы жерде осындай оқу бар екен білдім. Сосын осылай тапсыруға шешім қабылдадым, ата-анам қарсы болмады. Қазіргі таңда білім алу процесі сізге ұнай ма? Қалай? Әрине. Біздің институтта өте жоғары білім деңгейі. Себебі біздің оқытушыларымыз, профессорлық құрам өте жоғары деңгейде дайындалған деп ойлаймын, білікті, білімді мамандар. Бізге құқықтық нормаларды, жалпы ата заңдарымызды, конституциямызды үйретеді. Бұл полиция қызметкерлері халықпен тығыз байланыста болғандықтан бізге оның бәрін білуіміз міндетті. Оқуды тәмамдағаннан кейін қандай жоспарларыңыз бар, бөлісе кетсеңіз сонымен? Алдымен абырой мен лейтенант шенін тағу. Артымда 6 бауырым бар, өзімнен бөлек. Ата-анам үмітін ақтап, соларға қорған бола білетіндей, өзім еліме адал қызмет ету ең басты парызым. Қалғанын алда уақытта көре жатамыз. Рахмет. Жалпы сіздердің оқу орындарыңызды бітіргеннен кейін бітіруші түлектерге қандай артықшылықтар жасалған мемлекет тарапынан болсын? Иә, әрине, біз арнайы оқу орны болғаннан кейін біздер міндетті түрде бітірген түлектерге жұмысты 100% қамтамасыз етеміз. Яғни әрбір өңірден келген біздің курсанттарымыз сол жіберілген өңірге қайтадан жіберіледі, 100% жұмысқа орнатылады. Енді жалпы тәжірибеге көз жүгіртетін болсақ, бұлар жұмысқа орнатылғаннан кейін бұларға бана отбасына, үй жалдауына банағы материалдық көмектер беріледі. Әрбір өңірдің өзінің белгіленген несі бар, банағы ақша алатын. Бұл жалақыға қосымша. Бұл да бір мемлекет тарапынан құқық қорғау органдарына жасалып отқан бір жақсы бағыттардың бірі деп ойлаймын. Жалпы енді қазіргі таңда бір біздің жастарымызда бір алаңдатып жүрген не бар ба? Әскерге бармай, бұлар 4 жыл оқығаннан кейін әскерге барып келгенмен теңделеді арнайы оқу орнын бітірген балдар. Одан кейін бұлар бітіргеннен кейін банағы өте жақсы бітірген балдар, бұлар ішкі істер министрлігінің несімен орталық аппараттарда қызмет атқаруға болады. Осындай бір мүмкіндіктері бар жалпы. Оқу орындарыңызда қандай қалыптасқан ерекше дәстүрлер бар? Жалпы енді бұл курсанттарда 4 жылдың ішінде дәстүрлер өте көп. Банағы жаңа курсанттар күні дейді. Енді бұлардың өмірі осындай бір погонмен, полиция қызметімен тығыз байланысты болғаннан кейін бұларда біздің 42 айында бізде ант қабылдау рәсімі өтті. Ата-аналар келеді. Бұл енді мәңгілікке қалатын нәрсе, есте қалатын тарихи сәттердің бірі. Және енді осы 4 жылдың ішінде де әрбір курсанттар өздерінің банағы тек қана оқу процесімен емес, ғылыми жұмыстармен де айналысады, үйірмелер бар.
сапарларға шығу мүмкін. Егер де кімде-кім спорт жағынан өзін жақсы көрсетсе, олар бағанағы тиісті жарыстарға да қатысады, ішкі істер органдарының атынан, біздің институттың атынан. Енді өзімнің тәжірибем бойынша мен енді айта кетейін, бітірген балдардың арасында көбісі мысалға спорт шеберін алып шығып жатады, белгілі бір спорт түрлерінен. Ол да бір көмек болады ертең, арнайы бір жасақтарға тұрса да. Тағы да бұлар енді бітірген кезде де ресми бағанағы бітіру салтанатты нелер болады. Кешкі соңғы тексеріс деген бар, бағанағы салтанат түрде бәрі. Оларға министрдің бұйрығымен арнайы атақ беріледі, бұйрықтары оқылады. Сол күндері мына ата-аналардың бәрі келіп, құттықтап, балаларының сондай бір жақсы қуанышқа ие болып жатады. Және өзіміздің ардагерлеріміз бар, осы ішкі істер органдарында біршама қызмет атқарған, солармен кездесу, ол міндетті түрде тәлімгерлер тағайындаймыз бұларға. Мінекей осындай іс-шараларымыз көп жалпы. Жалпы өзіңіз қандай оқу орнын бітірдіңіз бұрын? Менде енді осы полковник шен курсанттан бастадым өзім. Қарағанда заң институтын бітірдім кезінде Бәрінбек Бейшенов атындағы. Менде мінекей біздің курсант сияқты осылай курсанттық өмірден басымнан өткіздім. Қазіргі таңда өзімнің тәжірибелік қызметімді жедел іздестіру, тергеу салаларында істеп, Атырау, Маңғыстау өңірінде жасадым. Петропавл өлкесінде де экономикалық тергеу департаментінде қызмет атқардым. Енді барлық осы қызметінің тәжірибесінің арқасында осындай Қарағанды академиясында өзімнің ұстаздарым шақырту бойынша сол жерде ғылыми педагогикалық қызметімді бастадым 2005 жылы. Содан осындай магистратураны бітіріп, докторантураны бітіріп, сол Қарағандыда сәтті қорғап, қазіргі таңда мінекей факультет бастығының лауазымына дейін жеттім. Қандай керемет. Жалпы енді артыңызда еріп келе жатқан осындай курсанттарға қандай үндеу жасар едіңіз? Жалпы ең негізгі міндеттері бұлар қазіргі таңда сапалы білім алу. Халықпен енді бана біздің курсантымыз өзі айтып кетті мінекей. Халықпен жұмыс жасау, олардың құқықтары мен міндеттерін қорғау. Яғни әрдайым өзін тек қорғауға деген ынтасы болып, ерлік көрсетуге бағанағыдай адамдардың сондай батылдық жүрек болу керек, психологиялық тұрғыда шыдамды болу керек. Иә, әрине қызмет қиын, бірақ төзу керек. Рахмет. Аслан, ата-анаңа, жақындарыңа, достарыңа сәлемдеме жолдайтын болсаң, мархабат. Рахмет. Барша достарыма, ата-анама, осы арнаны бәріне сәлем айтқым келеді. Ең алдымен басшыларыма алғыс айтқым келеді, ата-анамнан бұрын, достарымнан бұрын. Себебі осы аз уақыт ішінде көптеген курсанттардың арасында мені үлгілеп танып, осыны жерге әкеп отқандарың өз бір мәртебе деп ойлаймын. Рахмет көптен көп. Анашым, әкешім, сіздерге көп көп рахмет. Сіздердің үміттеріңізді ақтау жолында еңбек етудемін. Бәріңізге сәлем. Уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Ал біз жарнамадан кейін жалғастырамыз. Бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі қонағымыз өнер бойынша әдебиеттер бөлімінің меңгерушісі Алатаева Гүлмайрам Әбубәкірқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіз үшін таңның қандай ерекшеліктер бар? Бүгінгі таңыңыз қалай атты? Әр таңда Аллаға шүкіршілік айтумен оянамыз. Әр күніміз сәтті болсын деп тілейміз. Әр күн өзінше ерекше. Әр таңды қуанышпен қарсы алуға тырысамыз. Жалпы өнер бойынша әдебиеттер бөлімінің жұмыс бағыттары мен жұмыс барысы қандай? Жалпы Сақтаған Байышев атындағы Ақтөбе облыстық кітапханасының 12 бөлімі бар. Әр бөлім өзінің оқырмандарына қалтықсыз қызмет атқарып келеді. Өнер бөлімі не тоқталатын болсақ, ол 1985 жылдан бастап осы бөлім болып ашылып, өз оқырмандарына қалтықсыз қызмет атқарып, өз жұмысын жандандырып келеді. Жалпы қаламыздағы оқу орындарымен, мәдени ошақтармен,
Қазанғабатындағы өнер мектебімен, балалар музыкалық мектебімен номер бірінші қаламыздағы. Және де көркем лицеймен, сурет лицеймен талыз байланыста қарым-қатынас жасап, ауыз біршілікпен осы мәдениет деген, өнер деген айдындағы жүрген тұлғаларымызды дәріптеу мақсатындағы түрлі шараларымызға атсалысып, байланыста тығыз орнатқан жайымыз бар. Қандай керемет. Жалпы оқырмандармен қандай жұмыстар жүргізіледі? Жаңа айтып кеттім, оқырмандарменен өте тығыз байланыс жасауға тырысамыз. Өйткені біздің мамандығымыз оқырмандарды рухани дүниеге, кітап оқуға деген мәдениетін қалыптастырудан басталады. Бізде осы бағытта түрлі шаралар өткізіледі. Сонымен қатар біздің кітапхана өнер бөлімінің жанында талант қызығушылық ортақ мүдеге қызықтыру мақсатында жастарымыздың ортақ мүдеде жүрген қызығушылығы бір, ауыз біршілікпен осы мәдени дүниені қайттан жүрісі несеге мәдени дүниенің ортасында өздерін қызығушылықтарын танытып жүрген жастарымызға арналған қызығушылық клубы бар, Талант Лайф деген. Сол клуб мүшелерімен тығыз байланысты жұмыс жүргіземіз. Әртүрлі олар біздің шараларымызға белсене қатысып, өздерінің инициативасымен түрлі шаралар ұйымдастырылып келеді. Бөлімнің кітап қоры жайлы, жалпы сол жайлы айтып кетсеңіз. Жалпы Байыш кітапханасының қоры өте үлкен, 325 мыңның астам қоры бар. Соның өнер бөліміне тиесілісі 10 мың данасы. 10 мың дананың 2 мыңы мемлекеттік тілде. Кітап қоры жалпы осы өнер саласына байланысты, өнер саласының кітаптары қамтылған, оның ішінде ноталар бар, суретшілерді сурет салу сабағына арналған әдістемелік құралдар, кітаптарымыз бар, театр саласының қамтылған, және де музыка саласының барлық жанрлары қамтылған. Жаңа айтып кеттім, ноталық жинақтарымыз, дискілеріміз бар біздің кітап қорында. Және де әрдайым толықтырып отыруға тырысамыз. Кітап қорын. Оқырман сұранысының енді қанағаттандыру мақсатында оқырманнан келіп түскен сұраныс болса, жаңа әдебиеттерді алуға тырысамыз. Жалпы сол жаңа әдебиеттер туралы ақпарат беріле ме? Әрине, бізде жалпы ақпарат беріліп отырады жаңа әдебиеттерге оқырманға. Өйткені мына цифрлық медианың әлеуметтік әлеуетін назарға аударуы мақсатында осы Instagram парақшасы дегеніміз бар. Бізде сол өзіміздің тапқананың Instagram парақшасы бар. Солған арналған жаңа әдебиеттер айдары бар. Сол айдарларда әр бөлім өзінің келіп түскен әдебиеттерін насихаттап отырады. Солардың бірі енді мүмкіндікті пайдаланып бүгінгі арнаға алып келіп отыр міне. Кітаптарымызды Дариға Тұранқұлованың профессорымыз. Соның 4 томдығы келді. Сахна тілі, оқу құралы, көркем сөз, оқу шеберлігі, сахна тілі деген 4 томдық. Бұл театр саласында қызмет атқарып, және осы театр саласына өзін дайындап жүрген жас маман иелеріне арналатын жақсы кітап оқу құралы. Сонымен қатар тағы да назар аударатын жайтына радио және теледидар деген дикторлардың тіл техникасына арналған әдемі кітабымыз. Мазмұны өте жоғары, сапалы кітап. Соны да оқырман назарына осы арнаны пайдаланып әкеліп отырмын. Жайымыз бар. Керемет. Өнер бойынша әдебиеттер бөлімінде қандай жобалар жүзеге асуда? Жалпы кітапхананың перспективалық бағытын жаңарту үшін жобаның керек. Жоба жұмыс әртүрлі жобалар біздің кітапханада ұйымдастырылған. Әр бөлім өзінің жобасымен жұмыс жасау үстінде, оның барлығы айналып келген уақытта кітапханаға кітап оқырмандарын тарту және жаңа аудиторияны қалыптастыру. Сол бағытта біздің өнер бөлімінде де тарих
тұлға тағылым жобасы қолға алынған болатын. Ол 22 жылдан 24 жыл аралығын қамтыды. Бұл жобаның бізге жобада біз көптеген іс-шаралар өткіздік, оқырман аудиториясын кеңейттік. Айта кетсем, біздің өзіміздің жергілікті өнер майталмандарын ұлықтау мақсатында осы тұлғаларымыздың тарихын біліп жүрсін, осы елімізге деген, мәдениетімізге деген қосқан үлестерін насихаттау мақсатында біз байқаулар ұйымдастырған болатын, біз оның ішінде биші балетмейстері Нұрсұлу Тапалованың республикалық байқауын ұйымдастырған болатынбыз. Бұл байқаудың ерекшелігі республика деңгейінде болғасын жерде қызығушылық танытушылар көп болды. Сонан кейін оқырманмен кері байланыс дегенде болады. Сол байланыста көп оқырмандарымыз бір тұлғаны қозғадыңыздар, біз Нұрсұлу Тапалованы іздеп танып, іздену жұмысын жүргізген уақытта тағы да екінші тұлғаның өмір дерегіне тоқталып, біз қайран қалдық деген. Өйткені ол Нұрсұлу Тапалованың жолдасы, боксшы, алғашқы тұңғыш боксшы, осы Шоқыр Бөлтегұлының өміріне, өмір дерегі де бізді осы Нұрсұлу Тапалованың өміріменен бірге зерттеу мақсатында жасалған жұмысымызда үлкен қайран қалдырды деп хабарласқан оқырмандарымыз болды. Оқырмандармен кәдімгідей үлкен тығыз байланыста екенсіздер. Жалпы енді алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер. Алдағы жоспарларымыз енді осы негізгі кітапханашының алға қойған мақсатының барлығы елге қызмет ету, оның ішінде жастарымызды тәрбиелеу, ұлттық құндылықтарымызды бағалауға, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуге бағытталған ғой. Сол себепті біздің барлық жұмыс барысымыз да соған бағытталады. Алдағы жоспарымыз міне қараша айында өзіміздің жерлесіміз шебер қолөнер шебері Ерқосай Әбілевпенен кездесуіміз жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар 8 желтоқсан халықаралық суретшілер күні, сол суретшілер күніне орай көркем лицейлермен бірлесіп шеберлік сағатын жоспарлап отырмыз. Ал алдағы жылғы жоспарымыздың еншісінде мерейтой иелерінің шаралары бар. Оның ішінде Ескендір Хасанғалиевтің мерейтойы, Шәмші Қалдаяқовтың 95 жылдығы, Нұрғиса Тілендиевтің 100 жылдығы, соған орай үлкен жоспарларымыз бар, іс-шараларымыз. Оқырмандарымыз қолдаса, жақсы мазмұны, мағынасы бар үлкен іс-шара өтеді деген ниеттеміз. Керемет, сәтімен болсын деген келеді. Рахмет. Жалпы кітапханашы мамандығының ерекшелігі қандай? Жалпы кітапхана мамандығының ерекшелігі дегенде кітапханашы мамандығы өзім енді сол саланың маманы болғасын мәртебелі мамандық деп ойлаймын. Әрі біздің әр күніміз әр бір-біріне ұқсамайды. Жақсы жаңалықтармен келген бетте өзімізді жақсы жаңалықтармен жолығамыз. Себебі бізге келген жаңа баспасөз газеттері, жаңа әдебиеттеріміз танысу мақсатында бізді жаңаша ойлауға, жаңаша бағытпен жұмыс жасауымызға, әр күнімізді әртүрлі өткізуімізге, мазмұнды оқырманмен байланысымызға үлкен септігін тигізеді. Жалпы кітапханашы деген кітаппенен оқырман, кітапхананың арасындағы алтын көпір секілді. Біздің жұмысымыз, кітапханашы жұмысы кейбіреулердің ойынша кітап алып берумен ғана шектеледі дей тұрғанмен біз әрі педагог, әрі психолог ретінде осы оқырманның сұранысын қанағаттандыру мақсатында жалпы оқырманмен әңгіме барысында ашыла түсеміз. Және де сол оқырманның сұранысын қанағаттандыруда оларға бағыт-бағдар беріп, кітаптың алтын діңгегін іздеп табуына, жақсы кітаппен дос болуына бағыт береміз. Керемет. Қазіргі таңда жастар кітап оқымайды деген пікір бар. Соған қалай қарайсыз? Жоқ, енді осы салада жүргесін, әр саланың өзінің несі бар, ол енді қалай айтсам болады.
қырсыры болады, көзге көрінбейтін. Жұрттың пікірі жансақ деп ойлай. Себебі кітап оқитын жастар қазір көп, өйткені оны себептермен түсіндіруге болады. Қазір өздеріңізде білесіздер, Instagram парақшасында кітап оқу мәдениетін қалыптастырып жүрген жастарымыз бар. Тек кітапханашыларға ол үлкен көмек. Жаңа кітапты оқу бағытында оқуды кітап оқуды трендке айналдырып жүрген жастарымыз бар. Түрлі іс-шаралар ұйымдастырып, жүлделі орындар беріп, кітап сол себепті мен кітап жастар кітап оқымайды деп айта алмаймын. Біріншіден өзім осы салада жұмыс істегенсін жерде әр көкірегі ояу адам бір кітаптың бетін парағын ашып оқиды. Ал бір парақ кітапты өзіне керегін алған оқырман ол ешқашанда кітапты әрі сырып қоймайды, ол кітапты оқиды. Әр жастың көкірегінде өзін дамытам деген көкірегі ояу жас болса, ол кітаптан алыстамайды да, ол кітаппен дос болады. Instagram парақшасында әрине қазір жаңа технологияның дамыған заманы, бәрі қол алдымызда ақпараттың бар ағымы дегенменен, ол кітаптың өзінің қасиеті, киелігі бар. Оқырман кітапты қолмен оқығаны дұрыс деп ойлаймын. Және де соған шақырам, жаңа пікірлерге мен қосылмай. Өйткен себебі үкімет басында дағыларда осы кітап оқудың мәдениетін қалыптастыру, білімді болу жастардың білімді болып қана қоймай, өте тәрбиелі біздің ұрпақтың дамуына өте мән беріп отыр. Соның ішінде біздің осы кітапхана саласы мамандарына да үлкен бір қалай айтсам болады, міндет әрі үлкен өзімізге абыройлы атқаруға мен жауапкершілік артқандай, сол себепті жастарымызды кітап оқуға әрдайым шақыруға тырысамыз. Солардың оқырмандардың осы құндылығымызды бағаласа деген, бұл кітаптың оқудың өзінде үлкен мәдениет жатыр. Сол себепті тарихымызды білу, құндылықтарымызды ұлықтау, дәстүрімізді ұлықтау деген сияқты кітаптан алыстамауға шақырам. Үлкен рахмет. Жалпы алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге, осындай құнды ақпараттармен бөліскеніңізге үлкен рахмет. Кітап қорларыңыз көп болсын, молынан болсын, оқырмандарыңыз көп болсын. Әумин, рахмет. Айтқаныңыз келсін. Көңіл бөліп тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған мен Аружан Айбекқызы.